Әрине, халық санының артуына елдегі әлеуметтік жағдайдың да әсері көп. Мәселен, қоғамның әрбір мүшесінің сапалы білім және ем алуына, қызметке орналасуына мемлекетіміз қазір жан-жақ жағдай жасап отыр. Бүгін үкіметте мүмкіндігі шектеулі балалардың білім алу және қоғамға бейімделу мәселелері кеңінен қаралды. Жалпы ел бойынша қазір 77 мыңнан астам мүгедек бала өз үйлерінде отырып білім алады екен. Достық Талғатұлы, әрі қарай. Каждый должен стремиться к тому, чтобы быть достойным гражданином, что нет ничего невозможного. 15 жасар Исак Мустополо Тарас қаласының тұрғыны. Бүгінде жалпы білім беретін мектептің 8-ші сыныбында оқиды. Оның білімдегі жетістігі, ғылыми ізденістері кезгелген адамды таңдай қақтырады. Үкіметтің жалпы отырысында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова мүмкіндігі шектеулі дарынды бала жайлы шағын бейнені көпшіліктің назарына ұсынды. Осылайша мұндай балалардың жігерін жасытпай, қоғамға бейімдеп, талабын ашуға болатынын аңғартты. Министрдің баяндамасына сүйенсек, Қазақстан бойынша 35 мүгедек облыстық, қалалық және аудандық мәслихатта депутат, мүмкіндігі шектеулі тағы 37 азамат түрлі деңгейдегі әкімдердің кеңесшісі болып қызмет атқарып жүр. Әлеуметтік нысандарда мүгедектердің жүріп тұруына бейімдеу мәселесі де жүйелі жүзеге асырыла бастады. Мүгедек азаматтар үшін өмірлік маңызы бар 36 мыңнан астам әлеуметтік нысан бар. Олардың 63% қол жетімді емес. Бұл нысандарды сатылай бейімдеу өңірлік жоспар негізінде жүзеге асырылады. Ең алдымен бұл әлеуметтік нысандар. Атап айтқанда емханалар, ауруханалар, мектептер мен әлеуметтік қызмет көрсету орталықтары. Бүгінде көптеген нысандарда пандустардың талапқа сай емес екені жалпыға аян. Тіпті Астананың өзінде мұндай олқылықтар бар. Оны елбасының өзі сынаған болатын. Условия для инвалидов мы в прошлый раз говорили. Некоторые начали делать пандусы. Ну смотрите, здоровому человеку, спортсмену там не залезть. Чем? Смотри. Подниматься надо по какой высоте? Какие пандусы? Почему вы не требуете? Чтобы делать нормально. Посмотри, как он будет подниматься, скажи. Там прыгать надо в высоту. Елбасының сынынан кейін сел қозғалғандай экспо көрмесі қарсаңында бірқатар нысандардың пандусы қайта жасалып, мүгедектерге арналған автоорындар белгілене бастады. Осы жылдың басынан бастап экспо 2017 халықаралық көрмесіне дайындық жұмысы аясында мүмкіндігі шектеулі азаматтарға өзіміздің тұрғындар, аудан-ауданнан келетін тұрғындар және қала қонақтарына мүмкіндік барынша жасалу жағы қарастырылды. Жыл соңына дейін Астана қаласындағы 700-ден астам нысанның пандусы мүгедектердің қатынау үшін ыңғайлатып қайта жасалады. Ал келесі жылы елорда бойынша барлық нысандар тиісті талапқа сай етіледі. Достық Талғатұлы, Батырбек Ғаділбек, Марат Таубаев, қорытынды жаңалықтар.